altın kul kelelmektin bol da komis kul men aytsasın dedi. Sesim jurgan gözde komis kul da kelelmektin bol. Altından komis kötsü. Altından komis kötsü. Jerebe tartsam boldu, kızlar tüsü. Jerebe tartsam boldu, kızlar tüsü. Мен әлі жас бүркітті ашқарақ бұны. Сара мен сен осы тоқалғы болсам қайтет. Сіз ана арақ шығаратын адамсыз ғой деп. Соңынан қалмай қойған ба деді. Мынау жаңағы суды көрдің ба? Көрдім дейді ол. Каспийдің шеті осы жерге жетіп отырған. Сонда мұнай шығады деп мұхтар орынды алдаймын ғой жаңағы. Армысын қостанайдай шырайлы елім әлемге аты шыққан мұнай елім деген құсатып бірді келерді. Деп айтысқа шығарда өзіңді шақырып қанаттандырып шығып кету керек. Армысыздар ағайын, эфирде айтыстың өткен қызықтарын елдің есіне салатын кімнің есінде хабары. Бүгін бізде қонақта көрікті Көкшетаудың атынан топқа түсіп, талай бәйгеде оза шапқан Арман Бердалин. Қош келдіңіз аға. Рахмет. Көргенімізге қуаныштымыз. Рахмет. Біраз айтыстарыңызды бүгін еске түсірейік. Есіңізде шығар өз айтыстарыңыз. Нағыз естен кетпес тәтті шақтар ғой. Арман Бердалин бірден айтысқа шыққан жоқ. 7 жасында Балапан әншілер байқауына қатысқан. Сіздің өнерге келуіңізге себепші болған жандардың есімін атап өтейікші. Мен жалпы 3 жасымдан домбыраны сүйретіп, ең алғашқы 3 жасымда домбыраны шертіп үйренгенмін. Мақпал Жүнісова орындайтын Дариға домбырамды берші маған дегенде, теледидардан орындап жатыр екен, соған қарап бірден үйреніп кеттім. Және 4 жасымда облыстық сахнада мәдениет сарайында өнерімді көрсеттім. Әнші Балапан деген ол кезде үлкен республикалық мега байқау болатын, Рабиға Манжолова деген кісі болатын жүргізушісі. Соған қатысып, барлық деңгейдегі байқаулардан жеңіске жетіп, республика деңгейде жеңіске жетіп. Сөйтіп әншіліктен бастап, ол кездерде мына оқушылар айтысы деген жиі өтетін облысымызда. Соған қатысып, Көкен Шәкеев атамыздың батасын алып, кейін жаңағы әншілігімізді қойып, осы айтысқа ауысып кеттік. Көкен Шәкеевтің батасын алдыңыз. Баянғали, Әлімжан, Құдайберлі, Мырзабек, Көкшеде қалыптасқан ақындар мектебі үлкен шоғыр болды сол кезеңдерде. Сіздің тікелей ұстазыңыз. Менің мына Айсары деген ауылым, сол ауылымызда Тыныштық Шәменов деген өте мықты ақын, композиторлық өз алдына бөлек. Сол кісі осы мен айтысқа баулады. Кейін жаңағы біз қалаға келдік, ортаға кірдік. Сол кезден біз осы Баянғали ағаларымыздың, Құдайберлі ағаларымыздың соңынан ілесіп, сол арасында сол Құдаш ағамды, Құдайберлі ағамды мен өзіме ұстаз тұтып, сол кісінің ақылын тыңдап, көп пікірлесетін болдым. Ұстазым осы Тыныштық Шәменов, Құдайберлі Мырзабек секілді. Ең алғаш Жүрсін ағамыздың айтысуына қатысуыма себепкер болған осы Баянғали ағам. Жүрсін ағамызға хабарласып, осындай бір бауырымыз бар, балапанымыз бар, соңымыздан еріп келе жатқан. Соны бір сынақтан өткізіп көрсең деген қолқасымен біз осы үлкен додаға кіріп кеттік. Дулат Бабатайұлының айтысы. 2003 жылы Дулат Бабатайдың айтысы осы. Анар Жаппарқұлова және Арман Бердалин. Бойдақ кезіміз сол айтысты бірге тамашалайық. Үлгі алып даналар мен даралардан, жығылсам жығылайын қаранардан. Осындайда ойнауға бала жақсы, не пайда қауқар жоқ ағалардан. Бар бәле басталады жеңешеден, бар қызық басталады балалардан, ай-ай-ай. Жасым бар жиырмада жасталаппын, айтысты бісмілла деп бастамақпын. Халқыма сөзім жақса балалықты, ағайын сақынан да тастамақпын. Жеңеше артық кетсем айып етпе, мен әлі жас бүркіттей ашқарақпын, ай-ай-ай. Тағы да жеңешеме бет түзейін,
Kalay gana gajayıp lep tüzöyün. Şımkent'tin kar görmögün kara kızın aralatıp Astananı ötküzöyün. Akyanaryum degen bar eken koy, tübünü kökdeniz'den jetkizeyin. Astana Beyterekke bir şıgarıp, mandayında ay künge öpküzeyin. Şımkent'ten jemiz şidek akelseniz, bazar kommen söylesip ötküzeyin. Sonan geyin astına faner tösüp, muzgalada sırganak tepkizeyin ayı. Onu rastta da karasam ki jenaga cüdümüz ya. Men hali jas bürküttü yaşqaraq bir degensi, tura sol kezimiz var nağız. Biraq sol kezde kızlar men aytısudun xas şeberi bolğansı 20 jasıñızda. Ya ya ya. Bul aytısın kızıqtarı var ma erekşe esте qalatın? Ерекше есте қалатын негізі бұл айтысқа келгенде бір қызығы Жүрсін аға мені шақырған кезде Алтынгүл деген осындай бір ақын қызымыз бар аялап отырған айналайын арман сол Алтынгүлмен айтысасын деп шақырып алған ғой. Енді мен желпілдеп Көкшетаудан жетіп келсем Алтынгүл келе алмайтын болды. Күміскүлмен айтысасын деді. Сөйтіп жүрген кезде Күміскүл де келе алмайтын болып Алтыннан Күміске түсті. Алтыннан Күміске түсті. Осы-осын анар екеуміз бірақ керемет бір жеңге мен қайынын айтысын бір жасап шықтық. Анарында шеберлігі жаңа шыққан адамды бетінен қақпай бірден өзімен бірге сүйреп алып кету деген ол әркімнің қолына келе бермейді. Анарлар сол кезде төселіп қалған ақындар Жүрсін ағамыздың талай айтысында бас көрсетіп қалған соны бетімнен қақпай бір әдебілеп мені жетелеп отырып әдемі бір айтыс жасап шықты. Болдың ау неден слабый дейтін анар әпкеміздің айтатын сөзі бар ғой. Ойдақтығыңызды. Халықтың ықыласы, халықтың ниеті жастау ақынға көбірек жүрегі бұрып тұрады. Жасымыздың кішілігін пайдаланып жеңгелеп отыр. Сен сұлу да мен сұлу деп алдап сулап, еркелеп отырып бір әдемі айтыс жасадық. Күнден күнге құлпырған Астанадай ел сұлу. Аласына сыр тоңған сарарқадай жер солу. Оң түстікте сен солу, сол түстікте мен солу. Шаға келдік сахнаға, айтыстағы тең солу, тең солу. Оң түстікте сен солу, сол түстікте мен солу. Шаға келдік сахнаға, айтыстағы тең солу, тең солу. Құбылты бәсе мен салған, қайныма көзді салайын. Жұртты кететін қу екен ғой бұл ағайын. Жеңгеге әзіл айтса егер, көңілін мен де табайын. Жақсы қызға тап келші, болсыншы бақыт маңайын. Шын жүрекпен көңілмен орамалды өзім жабайын. Анар, әпкеміздің сөзі бір намысқа тиіп кетті ау деймін, бірден содан сол айтыстан кейін үйленіп алдыңыз ғой. Yes, олдың қызығы хабар арнасынан сол айтысымды көрсетті, сол күні үйлендім мен. Хабар арнасынан сол айтысымды көрсетіп. Екі той қатар болды дейсіз. Енді иә, осы қазіргі жарымды, жұбайымды үйге келін қылып алып келемін ғой. Содан алдын ала достарымды беремін барып, ата-анамнан сүйінші сұраңдар деп сөйтсе, жаңа ғана бүкіл көрші-қолаң ел болып, хабардағы айтысымды
tamaşalap, yet asıp, konak bolup, yeni tarkasıp, atanam jata bergen kezde janağa süyünç sürüp dostlarım kirip biledi koy. Arman kelin akeldi, olar da janağa osumnu aytısmen kutuktap kelip atır koy dep janağa. Sonday bir toyga bir toy ulaşıp ketkiz. Anar akının awzu dualı boldu ma? Birden köp keşikken joqpus odan beri. Özüngizge eñ ıstıq aytısı bastap körüşken ekenbiz. Kelinin betin kim açsa sol ıstıq degende rasında da bul alğaşqı dünye ıstıq bolat. Anar ekebizdin aytısımız äli de sol. Sağınış ben bir eski alatın aytıslarının biri. Odan keyin 2004 yılı jekpe-jek aytısta Sara Toxtamısova men. Ol Sara Toxtamısova men de aytısımız kızık boldı. Bir aptadan keyin be üylönü sala birden jaŋa jekpe-jek degen proyekt bastaldı. Jürsün ağam keldi geldi Almatı'a barıp Sara ekebimiz aytısı men kız ben jektin aytısın şartı tärtibi endi jazılmagan şarttar go endi. Sonra men de karap oturma endi Sara men sen osu toqalğı bolsam qaytet degen sekildi endi. Soğna deyin aytçıqasız ya. Aramızda endi alşaq emes qoy so. Qurdastıq bir qalğın retinde. Sara kız meni kazır tıl deydi mi? Oy pırmayık mınav arman kim deydi mi? Özünde tokalın kıp alsam eger Armanın canı caz bop gül deydi de. Şarigatta tört ayel ruhsat bergen Osını Sara sulu bilmeydi mi? Şarigattın yolun men ustanar mın? Osını Sara sulu bilmeydi mi? Arman seri bırak kızga üylendi dep El erten estip kalsa külmeydi mi? Ay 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 Bir ayel algan ırıs koy Ек айыл алған тұныш қой Білгенге енді сарағыз үш айыл деген дұрыс қой Үш айыл деген білгенге үш жақтағы бұрыш қой Бұрыштың бірақ сара жан төрті болғаны дұрыс қой Kayın jurtum keyin onu televizyondan görüp jatı koy. Söyse tuğustarı jubayımın aytat deyit. Janağa kayın atama, kayın eneme. Ay mına oğun bir kızık adam eken kızımızdı alğanı keçe. Bugün onu toqal alam de mınanday uşu qalıp atır deyit. Keyin bul jekpe-jektin bir kızığı tez bitip qalatın sıyaq. Keyin başqa aytısqa kirip ketkenden keyin burun ana jarty saatta ne aytam dep oyunba jüretin edik. Mına 2 jarım saattan keyin janağa Бул айтыс көз ашып жумаш өтө чыгатын болду. Бул айтыста тек гана Сара мен калжыңдасып гана коймайсыз. Ауқымды мәселелерді де сол кезде өзекті тақырыптарды да қозғадыңыздар. Сол кезде Зайсанда шіркеудің арақ заводы туралы айтасыздар. Шіркеу туралы сөз болады. Жастардың мәселесі туралы Арман Бердалиннің жанайқайы бар осы айтыста. Соған бір көз жүгіртейік. Жастарың тілін білмей жетіледі, тойғанын көтер алмай кекіреді. Бағытын батыс жаққа бұрған жастар дүрсілдік әуеніне секіреді. Жастарын ана тілін ардақтар ет, егерде орындалса ел тілегі. Ағылшынша орысша шүлдірлесіп, ұлтымның берекесін кетіреді. Сөйлеген өз тілінде дұрыс шығар, өгізде өз тілінде өкіреді, ай ей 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 ей. Не түрлі масқаралар шығып жатыр, жастарың суымызды сығып жатыр. Ең басты мәселе боп тұрған қазір ана тіл қазақ тілі құрып жатыр. Өз тілін діліменен білмес жастар бағытын батыс жаққа бұрып жатыр. Шоқынса да біз қазір таң қалмаймыз осылай тығырыққа тығып жатыр. Көк бөрінің ұрпағы емес педік, етектен шибөрілер жығып жатыр.
Бұл күні көк бөрінің бөлтірігі батыстың әуенімен олып жатыр ай-ей-ей-ей. Ол кезде Арман аға жаңа үйленген жігітсіз, қазір араға 20 жыл уақыт өтті. Жеті баланың әкесісіз. Қазір жастарды ойлаған кезде қай дүниеден қауіптенесіз? Әлі сол мәселе өзекті. Абай атамыздың өз заманындағы қазақтар туралы жазған өлеңін оқып отырсаңыз, сол әлі ештеңе өзгермеген секілді. Сол Абай атамыз бүгінгі қазақтарды көріп отырып жазып отырған секілді болып көрінеді. Біздің де 20 жыл бұрын айтып кеткен жастар әсіре қазір қатты өзгеріп кеткен жоқ. Сол проблема әлі сақтаулы. Тіпті мен айтар едім, оның үстіне қосылып кетті. Ол біздің жастық шағымыз, біздің балалық шағымыз, мына интернет деген әйтеуір болған жоқ. Көп дүниеміз мына кітап оқуға жұмсалатын. Қазір өзіміз де кітап оқуға еншектік. Бойымызды билеп алды. Әрине, қыз бен жігіт айтсын жөн осы екен деп тек қана қыл жақтамай, біз ол жерде елдің мәселелерін көтеруге тырыстық. Жаңа сол жаңа өзіңіз айтып отырған семей су деген арақ ол кезде бір дүркіреп тұрды жаңағы. Ал енді барлық жаңағы өзі расында да жамандықтың түбін қолай келсе, сол араққа келіп тірелетінін біз бәріміз көріп отырмыз. Соны айтып бір ауыз болсын эфирден халыққа бір сөзіміз жетсе екен деген мақсатта сонда. Әсіресе және бұл тікелей эфирден ешкім жаңағы қой демейді, мүмкіндік беріп отыр халыққа, әйтеуір жөні жу нәрсе айтып алыңдар деп сол кездегі жанайқайларымыз ғой. Тек қана жаңағы жастар мәселесіндегі бұл арақ қана емес, оның үстінде жаңағы мына ажырасу, тұрақсыздық, жауапкершілігі жоқ жастардың сол кезде өсіп келе жатқандығын бәрін тілге тиек еттік. Бәлкім енді қазіргі болашақ жастардың ертеңі керемет болады деп үміттенеміз жақсылыққа. Жаңа осы ащы судан зардап шеккен халықты елге тигізетін зиянын жекпе-жек айтыста сөз қозғадыңыз. Одан кейін Арман Бердалин арақ пен қазақ деген терме шығарып, халықтың арасында ең көп тараған бір насихаттың бірі болды. Біздің қолымызда Арман Бердалиннің «Жоқ іздеп жүрмін» деген кітабы, «Қазақ пен арақ» деген толғауыңыз. Кезінде Ұлықбек Естәулетов «Қара пиманы» жазып, оған Алтынбек Қоразбаев ән шығарып, Алма Аманжолова әпкеміздің орындауымен елге танылған кезде талай адам сол термені естіп, осы ащы судан қолын бір сілтеп қоштасқан екен. Сіздің өміріңізде сондай бір оқиғалар кездесті ме осы термеден кейін? Мұнда бір еріккеннен жазғанымыз жоқ, әйтеуір біреуге септігі тиісе деп жаздық. Және бағымызға қарай соның кейін жаңағы жемісін көрдік. Бір талай адамдар өзімізге келіп айтты, басқа да сырттан келген азаматтардан естіп отырдық. Әр тараптан хаттар жолданды. Бір талай адамдардың осы араққа салынып бара жатқан жолында ойлануына септігін тигізген дүние болды. Сол үшін де қуанамыз. Есіктің алдында тұрған кезде ана көп қабатты үйде тұрамыз. Сонда ішкі істер органдарында жұмыс жасайтын жігіт екен. Оның алдында ғана жұбайы өз-өзіне қол салып қайтыс болған екен. Соның барлығы жаңағы жиналып қалған болар, басқа жұмыстағы мәселелері бар. Ішіп кеттім дейді әлгі жігіт. Тоқтамай іштім дейді. Онда жаңағы бір күні әріптестерім шақырып алды дейді. Шақырып алды да керемет клип емес, бірақ деген қолымыздан келгенше жасадық. Соны көрсеткен кезде мен ойландым және тоқтадым. Соны бір кездессем сізге алғысымды айтар едім деп жүр едім, міне сәті түсті деп жаңағы жігіттің айтқанын естіген кезде енді одан артық мынау ақын үшін, автор үшін одан артық енді еңбегінің өтелгені, оның біреуге бір септігі тиіп жатса бұл керемет дүние. Бір күні тағы да бір қалада кетіп бара жатсам, бір адам сол клиптен бәлкім таныған болар, енді сіз ана қазақ пен арақты шығарған адамсыз ғой деп айтқысы келген ғой, сіз ана арақты шығаратын адамсыз ғой деп соңынан қалмай қойғаны бар еді. Сіз арақты шығаратын адамсыз ғой, арақты шығаратын қазақсыз ғой деген. Сонда мен айтамын, айналайын құлыма, мен сол арақты шығармасын деп жүрген адаммын. Енді ондай да қызықтар болып тұрады енді. Тамаша, еңбегіңіз жана берсін. Рахмет. Әлі солдындай мазмұны зор, көлемді дүниелеріңіз көптеп шыға берсін. Рахмет. Сіз айтысқа шыққан кезде мақамыңыз да стиліңіз де ерекше болды. Кешегі сал серілердің сарқыты секілді үкілі бөрік кидіңіз. Осы мақам туралы айтайықшы аға. Осы мақамның алғашқы айтысқа алып шыққан сәтіңіз. Жалпы осы үлкен додаға қатысардың алдында мен іштей көп дайындалдым. Алғашқы ұстазым дедім, Таныштық Шәмеров айтатын. Айнаның алдында дайындалыңдар, халықтың алдына шығып отырсыңдар, бұл үлкен жауапкершілік деп. Керемет, енді арнайы әртістің оқуында оқыған жоқпыз дегенде өзімізше солай дайындалатынбыз. Алдыңғы буын ағамыз Аманжол Әлтайдың сахнада өзі қолданып жүрген мақамын өзімізше бояуын қосып, дауысымызды созатын жерден созып, қосатын жерден қосып дегендей, сөйтіп жаңа құлпыртып, мыңғы бұлтып сөйтіп шықтық. Ол кісімен айтысымызда да айтатыны бар еді ғой. Алып сахна әнімен салған кезде атым кісінегенде елеңдеймін дейді. Көкшетаудың арманы екенсің ғой, әніме салып алған бұл күм десем ай-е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 й-
махам жалпы халыкка ортак дүйнөлөр го. Максат Ахановдун да осы алгачкы айтышка чыккан кезинде осы махамдын бир сарыны бар э, бир кубултуп отуратын. Жүрөктүн аунак шуун сезбеймисин, гректин төңкөрмө кум сагатындай. Сара сенин сәниңе тил жетпейди, сананы адастырган саф алтындай. Кыйылып маған қарап отырған қыз, қабағын бір жылда бір қағатындай. Ай-ей-ей-ей-ей. Бұл бір сол кезеңдердегі ұқсастық па? Ұқсастық, сосын енді біздің мынау арқаның стиліне көбірек келеді енді. Кешек бір жан аталарымыз, мен жаңағы үкімен шығатыным, бөрік киіп шығатыным, барынша енді болмаса да ұқсап бақпыз енді. Бір жанның елінен келді деген кезде, бір жанға, аханға, кешек үкілі бұрайларға ұқсап шығайық деп үкімізді тақтық, бөрікімізді кейдік, домбырамызды соған лайықтадық дегендей. Осы Талдықорғанның ақсуында айтысып жатқан кезде, сахнаға шықсам, халықтың барлығы бүйтіп көрсетеді. Құдай ау, не оқ болды, бөркім қисық тұрып, жаңағы үкім құлап қалды ма деп. Сөйтіп артыма бұрылып қарасам, мен жақта Біржанның інілері, Сараның сіңлілері деген айтыс. Тура менің артымда Біржанның билборды тұр екен, суретін билборды қойып қойған екен, екеуміз жүзде жүз. Тура ұқсап тұрмыз, айнымайған, сағалым әр кеп, сұмдық кеп тұр енді. Айтысты қалай бастайым, қалай бастайым деп толғам жүрген кезде, бірден жаңағы байрағын желбіретіп, байтақ елден ол өдім құтты болсын айта келген. Нан басаңдар, суретке қараңыздар, мен бір жармен тіріліп қайта келген деп, сөйтіп бастап кеткен біз жаңағы. Бұл да бір тамаша кезеңдер екен аға. Өзіңіз айтқан Көкен Шәкеевтің 80 жылдығына арналған. Сол кезеңдердегі сырдан шыққан сұлу қыздардың бірі Зухра Төлепова әпкемізбен айтысыңыз еді. Сол айтысқа бір көз жүгіртейік. Қасыр мен жылжығанда жылдар бекем, адамзат тутік беген шың бар мекен. Бәрін қойшы бүгінгі осы айтыста, Зухра талабыңды шыңдар мекен. Қайда барсам қыздар мен айтысамын, осында бір құпия сыр бар мекен. Құдай ау қыздың өзі жалықтырат, қыздардан құтылатын күн бар мекен. Самалым есе сырдың қыз, құшақты жайып тұрдыңыз. Бурабайға кеп орналасқандай, оқ жетпестей ғой мұрныңыз. Мұрынға сұлу сөйтіп балашады, қырындап мұрыныма қарасады. Білмеймін саған қалай көрінеді, өзіме өз мұрыным жарасады. Мысалы бигешіне барған кезде, қыз біткен мұрындыға таласады. Әр айтысыңызда қызбен жігіт айтысын қыздырып отырғансыз, қыздармен айтысудан жалыққанмен қазір сағынған шығарсыз сол кезде. Жеребе тартсам болды, қыздар түсі, жеребе тартсам болды, қыздар түсі. Ешенеме жазылған осы болар деп енді сол кезде қалжыңдап күлетінбіз деген өзінде сол сәттердің барлығы кейін ойлап отырсаңыз ыстық болып көрінеді екен. Сағыныш күндер болып қалды біздің жаңағы тарихымызда. Айнұрлар бар, ақмарылдар бар, кешегі кәрималар бар, саралар бар. Барлығымен де әдемі-әдемі сәтті айтыстарымыз жасадық барымызша. Сол кезде мына мемлекеттік қызметке араласып кеттік. Екеуін бірдей алып жүру мүмкіндігі болмады. Кейін айтыстан қол үзуге тура келді. Бірақ мүлдем қоштастық деген дүние емес. Алдағы уақыттарда тағы да бір сәті шығып жатса, шығып қалуымыз мүмкін. Үлкен жердің тізгінін ұстадыңыз. Бірақ сол мемлекеттік қызмет шабысыңызды шектеді ме?
Әрине шектеді. Себебі мемлекет қызметтің өзі екіге бөлінеді ғой. Азаматтық блок бар, құқық қорғау саласы бар. Сол қызметті ашып айтыңызшы енді. Мемлекет қызмет агенттігінде департамент басқардым. Кейін жаңағы құқық қорғау саласында да жаңағы сондай департаментті басқардық. Ол дегеніңіз таңертеңнен кешке дейін тек бір тапсырма немесе өзің біреуге тапсырма беріп отырып, өзің біреуден тапсырма алып отырып, әйтеуір бір күннен бір күнге аман-есен жетіп отырған кезде ол жерде айтысқа қарайтын, ойланатын, толғанатын сәттер өтті. Бола бермейді. Кәдімгі жазып отыратын өлеңдеріміз де сол кезде қалып қойды. Әр нәрсенің өзінің бір кезеңдері болады. Бәлкім ол да керек шығар. Мен сол атқарған саламның бірі сыбайлас жемқорлықпен күрес саласы болды. Сол жерде оны біз талай сахнада айттық қой, жемқорлықтың жаңағы қаншама қазынамыздың шетелге кетіп жатқанын. Бірақ енді сондай мүмкіндік туып тұрған кезде, тек қана сөзбен емес, соны қолмен тоқтатуға мүмкіндік туып тұрған кезде, біз содан бас тартпадық және соны араластық және шамамыз келгенше соны жасадық. Ол үшін мен еш өкінбеймін. Бәлкім ол да бір керек болған дүние болар. Сіз үшін қайсысы жақын? Я айтыста айтқан ба сол дүниені, я іс жүзінде жасаған ба? Әрине қазір қарап отырсам сол жасаған дұрыс секілді. Себебі қазіргі уақыттың өзі сол айтып жатқаныңды естіп жатқан адамдар шамалы. Иттің тілегі қабыл болса аспаннан сүйек жауырады дегендей, біздің бүкіл айтып жатқанымыздың барлығы орындала беретін болса баяғыда керемет Қазақстан болып кетер едік қой. Өзімнің кейінгі басшыларыма да айтып жүрген кеңесім, көбірек мемлекет қызметке араласу керекпіз. Біз тек қана ақын екенбіз, жазушы екенбіз деп сырттан ғана қарап отыруға болмайды екен. Біз соның ішіне кіріп, өзіміз соны жаңағы өзгертуге тырысуымыз керек. Сонда көп нәрсе көрінеді. Қазір міне ақын бауырларымыздың осы депутаттыққа түсіп жатқандары, соны арасында кіргендерінің барлығын мен өте жақсы құптаймын. Себебі ақын елдің айнасы, жоғын жоқтаушы. Сол биік мінберлерден ертең жаңағы Аманжол ағаларымыз болсын, Ринат бауырларымыз болсын, соның барлығын енді төкпей шашпай халықтың мұңын жеткізсе одан артық не керек. Сіз де сол сайлауға түстіңіз, бірақ Батырашының балтасына кедергілерге ұшырадым деп өзіңіз әлеуметтік желіде ашынып жаздыңыз. Арман Бердалиннің сағын сындырды ма осы? Сағымды сындырды деп айта алмаймын, дегеннің өзіне ел ол әрбір сынақ ер азамат үшін ол бір кезең болып қала беру керек та, біз одан қайралып шығуымыз керек. Әр нәрсеге жаңағы жігеріміз құм болып сырып кете беретін болса онда болмайды да. Сондықтан да бұл сайлаумен өмір тоқтап қалған жоқ. Дегеннің өзінде де біз өзіміздің кемшіліктерімізді де көрдік, жұрттың да қателіктерін көрдік. Келесі сайлауға енді сақадай саймыз тағы да. Жоқ іздеп жүрмін дейсіз өз кітабыңызда. Ол жерде не жоқ деп ойлайсыз? Біріншіден президентіміз күнде қақсап жатыр. Халықтың алдында біз ашық болуымыз керек деген ашықтықтың жоғын көрдік. Жең ұшынан жалғасқан дүниелер, жаңағы жасырынған бір амалдар жүріп жатты. Оны көрдік. Екіншіден кейбір азаматтардың жауапкершілігі жоқтығын көрдік. Мемлекет қызметте көп жұмыс жасадым. Қарамағымда қанша азаматтар істеді. Қазіргі адамдардың ішінде мен бір іздеген нәрсесім осы жауапкершілік. Біреуге бір тапсырма берсең амал жоқ, кейін өзің соны қайтадан бірге орындауыңа тура келеді. Көңілің толып жаңа іс толығымен орындалу үшін. Осындай дүниелер қазір бізде жоқ, тапшы болып отыр. Саясаттан қайтадан сахнаға келейік. Көкен Шәкеевтің айтысының финалы. Ол Көкен Шәкеевтің ұлы қалай танымал әндердің Батырхан ағамыздың бағын ашқан кезіндегі әннің авторы. Еркеш Шәкеев ағамыздың өзі сіздің айтысыңызға ерекше риза болып қол соғып отырады. Міне сол Балғынбек ағамызбен айтысыңызды бір тамашалайық. Жекпе жекке шыққан соң ағам қалап әнің қалай өзіңе алаңдама, хайлайлым хайлайлым хайлым хайлайлым ай, хайлайлымге салайын ей. Сағынсаңыз жас күніңді еске алшы, маған қарап хайлайлым хайлайлым хайлым хайлайлым ай. Айт ақын айтқан хайлайлым, Балғынбек айтқан хайлайлым, әуеніңді қайтарып тіл аузыңды байлаймын, хайлайлымды шыбық қып Балғынбекті айдаймын, хайлайлым хайлым хайлайлым. Балғынбектің айтқан соңы хайлайлымын, тоқталады қалайша таңдай бүгін, хайлайлым хайлайлым хайлым хайлайлым.
Balғым бөкті ағағай Еліктесе арман жаның төксінші Балдай жырым хайлайдым Хайлайдым, хайлым, хайлайдым Haylaydım ge sen salsan, men de bugün jaynaymın. Dedin koy sen ağandı, bir şıbık ben aydaymın. Olay aytsan Armancan, seni bugün şaynaymın. Ötük bötsen öngüşten ağzımdı da şaymaymın. Haylaydım, haylım, haylım. Armancan sözümdü kıp keter meken. Bedelin el aldında öser mekin Ağasının əvönünü salgan kezde Töbeden kuyulatın öser mekin Bir jan saldın ağılınan barıp durup Sarağım ben aydısqanın beker mekin Sarağızdan jeñilip uyat boldı bir jan saldın arvağı keşer meken Qayırımdı is kılıp el aldında ayıbımdı ju bugün desem beken Atasının kunun köşkün kazak biz koy Bayanqali basqaşa şeşer meken ay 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 Aytsan da arzan sözdün jüzün mağan Aqın nem bolma şığa kızın bağan Almatıdan ağıp jürsün dep tergeysin Ötküzüp koygan bar met kızın mağan On gündöy üyümdö men bolmasam da ot basımnın kaymağa buzulmağan Özümdöy ağalardan sakta kuday kelinnin kulağına ızındağan Jas otaudun şanrağın şayqal tatın Balgın ağam ne degen kızıq adam ay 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 Jigitem sertke berik narqı berin Al endi sati tüsse şalqıp körem Yara sara kız ben aytıs kanem Kız ben jigit aytısı şartı menen Saradan jeñilgem jok jol bergenem Kuttuktap 8-inşi martı menen Kaşandan kız sıylaytın yel edik biz Bir merttik kütkön edi halkım menin Aru kızga jol bersem ayıp bekin Keşege kököndördün saltı menin Budan baska aytarın kalmadı ma Saskan yürek jüzüşet artı menin Ay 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 Балғынбекпен бірінші айтысымыз және қызығы осыдан кейін тура бір айдан кейін екеуміз Мәскеуде айтыстық. Үш күн ол кезде пойызбен жүреміз Мәскеуге. Арнайы вагон алып қойған жүрсін ағамыз сонда сол пойызда келістік, сол сахнада жеребе тартайық. Сон жаңа жеребені тартып қалсақ, кеше ғана өзімізбен айтысқан сол Бәкен екеуміз қайтадан жұп болып шыға келдік. Бірақ менің өзім түйгенім Балғынбекпен айтысудың өзі бір ғанибет, бір керемет, ешқандай шаршау жоқ. Ол кісімен бір rahattan bir demalıp aytısıp çıkasın da. Sahnada emes, özün bir körülmen bolıp oturasın o kısmen aytısıp oturganda. Sonraktan ol da bolsa aqınnın şeberligi. Bäkeñmen janağa kündi aytıssaň da ol adam jalpaydı da. Mäskeudiñ törinde aytısqa bargan sanawlı aqındardıñ qatarındasız. O
Алла деп алдарыңда ән бастарда айналам айтыс тағы алдаспанға. Мәскеулі қандас қазақ аман болсын, сыйлас дос сырлас болған сарбастарға. Ассалауму алейкем, еу сәлем бердім, здравствуйды күндес дейтін қандастарға, ай-ей-ей-ей. Ресей елінің хақ төрінен барып, орын алып, қазақтың ақындары келіп, анандай қазақтың әнін шырқап жатқан кезде бойымызды жаңағы қуаныш кернеп, керемет. Әрине басында қорқыныш болды. Ол жаққа бара жатырмыз. Ол жақтың қазағы біздің сөзімізді түсіне ме? Сөзіміз өте ме? Өлеңіміз жаңағы айтқанымыз айдалаға кетіп қалмай ма деген бір қорқыныш болды. Жеребемен айтыс олайдыс, е? Иә, жеребемен. Кез келген нәрсенің қадірі сыртта жүргенде білінеді. Сол жердегі бауырларымыздың тілге құрметі, өнерге құрметі деген біз көздерінен көрген кезде біз ерекше бір шабыттандық. Керемет. Ол да осы Жүрсін ағамыздың үлкен еңбегі. Көп кешікпей кейін ол айтысты жаңа Францияға алып барды. Бұл дегеніңіз енді тарихта бір қойып тұрып орын алатын сәттер ғой. Жаңағы Мәскеудің төрінде жаңағы айтыс жасау деген екінің бірінің қолынан келе бермейді. Сондықтан бір ғажайып сәт ол. Пойызбен неше күн жүріп бардыңыздар, сол кезде бір естен кетпейтін қызықты сәттері болды ма? Жолда, я болмаса сахнаның сыртында. Алматыдан отырдық жолдан. Біз мына Ринат, Мұхтар Қуандықұлы, үшеуміз құрдаспыз. Пойыз қателеспесем Шиелден өтеді, Мұхтардың ауылынан өтеді. Содан Ринат екеуміз дайындалдық, Мұхтарды осы бір қалжыңдап, алдап түсірейік деп. Купеге келсек, мынандай үшбұрыш календарлар болады ғой, кирпичный завод бірдеңе рекламасы, мынандай журналдар тұр. Мұхтарды өзіміздің купемізге тартып алдық Ринат екеуміз. Кірген бетте мен ата жоқ бата жоқ календарды Мұхтардың қолына ұстаттым. Мынау сенің визаң деді. Бірақ өзім де білмеймін визаң не екенін жаңағы. Оны не қыламын дейді. Мына кирпичный завод деп тұр ғой дейді. Мен айтамын, сен мына жолға ақша төледің бе? Жоқ. Ешқандай қаржы төлеген жоқсың. Мына кирпичный завод біздің мына бүкіл айтысымызды көтеріп отырған көрінеді. Ертең көшеде Москвада біреу документін сұраса, мынаны көрсетесің. Немесе қазір шекарада біреу сұраса, осыны көрсетесің. Ринат та иә деп қойды жаңағы. Мұхтар ары бір қарай берген кезде Ринат алдын ала келісім бойынша тығып қойды. Шекараға келдік деді. Жолсерік бауырларымыз, ал енді құжаттарыңызды абай болыңыздар, қараңыздар. Қазір осы арада қалдырса енді қаласыздар енді. Құжаттарыңызға сақ болыңыздар. Сөйтсе жаңа Мұхтар бауырымыз шырылдап жаңағы кирпичный заводтың рекламасын іздеп жүрген жаңағы. Кейін маған енді еркелеп ренжіді. Енді мен сенің сөзіңе сенбеймін. Мен сені жаңағы досым деп жүрсем, сен мені алдайды екенсің деп бұртиып жүрді біразға дейін. Содан екінші күні ме, сол пойызда әлі келе жатырмыз, сол пойызда. Содан Жүрсін ағамыз сөйлетіп қойып отырмыз. Ол кісі бір керемет керемет естеліктер айтады. Кешегі біз көрмеген мұқағалиларды айтады, басқа ақындар жайлы өзі көз көрген. Сөйтіп тыңдап отырған кезде ақындардың бірі айтты, Мұхтар келе жатыр, Мұхтар келе жатыр деді. Сонда жаңағы Жүкең айтты, ай тағы алдаңдаршы, мен бір сендер алдап жүр деп естідім ғой, кәне тағы бір алдаңдар деді, жақсы деді. Сөйтіп Мұхтар келіп әлі бұртиған қалпы жаңағы купенің есігінен бүйтіп сығалап қарап тұр. Сонда Ринатқа баста деп, сонда Ринат, ай осы Арман, сен мынау кітаптарды, әдеби кітаптарды көп оқисың, орыстардың арасында өстің, біраз тарихын білесің ғой, ертең біз айтыста не айтамыз, ертең орыстың қалың ордасының ортасына бара жатырмыз. Осы мынау Қабанбайдың осы Москваға қандай қатысы бар деп сұрақ қойды да. Мен айтамын, сен сонда білмейсің ба? Ана Наполеон келіп жаңағы Мәскеуді шабамын деп келген кезде мына жақтан Қабанбай келіп жаңағы Наполеон шоқып кеткен жоқ па десем, Мұхтар бауырымыз а деп жанымызға қайтадан келіп отырып жатқан, сондай күлкіміз келеді. Аңқау ол, аңқау, өте аңқау. Соны жаңағы Мұхтар бауырымызбен сөйтіп қалжыңдасатынбыз Ринат екеуміз. Мұхтар құрдасыңызды көп бір алдаған сәттеріңіз көп ау деймін, одан бөлек бір басқа Қостанайда бір алдағанымыз бар. Мақсат Ақанов, Мұхтар үшеуміз көшесінде қыдырып бара жатырмыз. Ертең айтыс Қостанайда, не айтамыз? Қазіргідей әлгі Қазақстанды бірінші аралап келгеніміз емес, әрбір облысқа енді шыққан беттеміз ғой жаңағы. Жігіттер сұрақ қойды осы, әреке сіз мына Көкшетау сәлде болса осы Қостанайға жақын аралас құраласыздар, осы Қостанайдан не шығып жатыр? Сосын мен не шығып жатқаны қалай? Мұнай шығып жатыр, ол қалай шығады дейді. Оның алдында жаңағы Тобыл өзенінің жағасын көрсеткенмін де, мен айттым, анау жаңағы суды көрдің ба? Көрдім дейді. Ол Каспийдің шеті осы жерге жетіп отыр. Мұнай шығады деп Мұхтар орынды алдаймын ғой жаңағы.
Сосын аа деп олыз аңқау ғой. Бұл жерден кімдер туған ертең ана айтысты айтуымыз керек қой. Пәленбай туған. Содан жаңа қалай бұл жерден кім туған? Алпамыс туған. Google жоқ ол кезде. Жоқ жоқ қой енді. Алпамыс туған бұл жерден. Қабанбай туған. Бөгенбай ішінде Қызылордан адамдар жүр жаңа. Бүкіл мен Қазақтағы білетін ақын батырлардың бәрі сол жерден алып шықтым ғой. Білгенімді айтып келе жатырмын мен. Ойыма келген дүниелердің бәрін соғып келе жатырмын. Оны енді ұмытып кеткенбіз ғой кейін жаңағы алдадық деп. Ары қарай ырды дұрдымен көш аралап кеттік. Қонақ бөлмеде отырсақ Мақсат бауырымыз күліп келіп тұр. Сөйтсе Мұхаң дайындалып отыр екен ертеңгі айтысқа жаңағы. Армысын Қостанайдай шырайлы елім, әлемге аты шыққан мұнай елім деген құсатып бірді келерді дайындап жатқан. Қалай қатты қалжыңдассаң да әйтеуір бір біріне ренжіп. Құрдастың қалжыңы. Құрдастың қалжыңы бір біріне жаңағы риза болып мәз болып жүре беретін кездер ғой. Мұхтар Қуандықов ағамыздың да талай айтыстары елдің әлі есінде. Ой, Мұхтардың айтыстары деген нағыз өзі мақамы да ерекше. Өкінішке орай ерте тастап кетті айтысты әйтпесе ол да бір талай сахнаны шулататын ақын еді ғой. Қыз бен жігіттің айтысы деп жатырмыз ғой. Жаңа Мақсат Аханов екеулеріңіздің бір ұқсастықтарыңыз көп сияқты меніңше. Жаңа мақамның өзі қыз бен айтысқандағы бір тәсілдеріңіз, қазір айтысқа келмесеңіз Мақсат досыңыз бір жалғызсырап жүрген секілді. Қыздармен жалғыз өзі айтысып, мыңмен жалғыз асарға келуіңіз керек сияқты аға. Дұрыс, дұрыс. Е, қыздарға шамасы келмей жатса келерміз енді Мақсаттың. 2008 жыл Шет ауданында Айтпай Жұмағұловпен айтыстыңыз. Сонда сізге Айтпай ағамыздың қалжыңдап айтатыны бар тұғын. Мынауың Бердалин бе, Бен Ладен бе деп. Асықтай шашырайсың сақа бұзған. Ал менің әкем қазақ, шешем қазақ, кетпесе бір қателік атамыздан деп. Сол айтыстардың бәрі біздің есімізде аға. Одан кейін 2015 жылы Көкшетау қаласында ассамблеяның 20 жылдығына арналған үлкен айтыс болды. Сонда айтысқа қайта шықтыңыз. Бір байқағаным баяғы бабыңыздан төмендеген емессіз, бірақ финалға шықпадыңыз ол кезде. Ол кезде айтыстан ұзап кеткенде 9 жыл болған екен. Жүрсін ағам хабарласты, айтысқа қатыспасаң болмайды енді. Еліңде айтыс болып жатыр. Елдегі ақсақалдарымыз енді. Сосын мен айттым, онда былай қылайық. Мен бір айтысып берейін. Кейін жаңа мен финалға басқа нәрсеге шықпай қоямын. Өзі негізі сахнаны сағынып жүрдім, өзі сыныққа сыл тоқтатпай жүрдім. Мен айттым, бір рет шығайын. Кейін жаңағы мені қинамаңыздар. Қытайдан келген ақын бауырымыз Қанатбек Зайтолла екеуміз айтыс жасадық. Сол айтыста Қанатбек бауырымыздың бағы жанып бас жүлде алып ол жақтағы миллиондаған қандастарымызға абырой биік беделмен қайтты. Ол да біз үшін біз қуанарлық дүние және қонағымыздың бас жүлде алып қайтқаны. Ақындарға айтайық, бас жүлде алғысы келіп жүрген ақын болса Арман Бердалин ағамызды айтысқа шығуға көндіріп арнайы шақырыңыздар. Бас жүлдеден бөлек жүлде тігіп шақырсаңыздар бере береміз отыр. Сол кезде шынымен байқағаным аға, көп ақындар белгілі бір уақыттан кейін айтысқа шыққан кезде баяғыдай деңгейінде көріне алмай болдырып сарқылып жатады. Сіз жоғарыламасаңыз төмендеген жоқсыз. Қазір де домбыра берсе айтысқа шығатын шамаңыз бар деп ойлаймын. Алдағы айтыстардан күтеміз. Деп айтысқа шығарда өзіңді шақырып қанаттандырып шығып кету керек. Айтыста әртүрлі оқиғалар болады ғой. Өміріңізге сабақ болатын, есте қалатын бір оқиға болды ма өзіңізде? Атырауға мекен қай жерге бір айтысқа бардық. Бас жүлде алдым. Ақшалай. Одан жаңағы мен жақтан спонсорлардың берген ақшасы бар. Керемет болып қайтып келе жатқан едік қой. Жаңағы ол кезде бір шалбарым бар еді, мына жерінде қалтасы бар. Соған бүкіл ақшамды салып қойып, такси мен вокзалдың алдына келіп жаңағы жүк көтеретін жігіттер шақырып мен оны салып беріңдер дедік. Вагонға купеме кіргізіп берді ана жігіттер. Біраз жүктерім бар еді. Үйге базарлық алып едім. Сөйтіп мен ана жігіттерге еңбек ақысын берейін десем қалтамда ақша жоқ. Кіреберісте бір милиция жігіт тоқтатып еді жаңағы мына жүктеріңізді тексеріп алайын деп. Сөйтсе олардың барлығы сол жаңағы қалтаңызды ақтаратын адамдармен бәрі байланысты екен сол сөйтсек. Бас жүлдеміз де одан сол бас жүлденің қолында тағы да ақшамыз бар еді. Соның барлығынан жаңағы айырылып жаңағы бүйтіп келе жатқан шалқайып келе жатқан жаңағы жолда әйтеуір қызылжарлық бір топ өнерпаздар келе жатыр екен. Солардың тамақ суына ортақтасып елге жетіп алғанымыз бар. Келесі жылы өзіңіз бата алған Көкен Шәкеевтің 100 жылдығы. Өңірде дайындығы қалай болып жатыр, көңіліңізге тола ма? Көкшетауда Көкен атамыз секілді, Баянғали ағамыз секілді, Құдайберлі ағаларымыз секілді араға 10-20 жыл салып шыққан ақындар. Ондай жаңа көп ақын жоқ, қадірлей алмай келе жатырмыз өкінішке орай. Сондықтан қазір мен осы Көкен атамыздың 100 жылдығына керемет бір дайындық жүріп жатыр деген мүлдем естігенім жоқ. Бізбен де ешкім хабарласып жатқан жоқ. Мүмкін ақырын бір жасырын астыртын бірдеңелер жүріп жатқан шығар. Бірақ бір дайындық жүріп жатқан естімедім. Шығармашылығыңызда басқа не жаңалық бар аға? Жаңа өзіңіз таныстырып өткен «Жоқ іздеп жүрмін» деген кітабымыз ақпан айында жарыққа шықты. Қазір сол шығармашылық демалыстамын, яғни қызметтен бәрінен кетіп, қазір өте бір ауқымды дүние жазып жатырмын, оны болашақта осы
жылдың соңына қарай аяқталып қалуым тиіс. Сол кезде тағы да бір сәті түсіп жатса, осы бұқаралық ақпараттар құралдары арқылы халыққа бір жеткіземіз. Ел арна арқылы сүйіншілеуге дайынбыз. Ел арна арқылы сүйіншілейміз, өйткені елдің арнасы ғой, сондықтан да елге жақсы хабарды осы сіздер арқылы жеткізуге тырысамыз. Басқа жоспарлар бар, әрине шәкірт тәрбиелегім келеді. Себебі қазір Әлібек бауырымыз шықты, кейін жаңа ол да қолы жұқ болды. Осы қазір Көкшетаудың туын желбіретіп шығатын бір керемет ақындарымыз шығып жатса, ол бәріміз үшін үлкен мәртебе, қуаныш. Алдағы уақытта сол ауыл аралап, ел аралап, елдің ішінде жатқан небір асыл тастарымыз бар, солардың барлығын жаңағы қарап алып шығып, осы бәйгеге қоссақ деген ойымыз бар. Алдағы айтыстарда Арман Бердалинді күтеміз. Ел күтеді. Бағдарламамызға келіп, естеліктеріңізбен бөліскеніңізге рахмет. Көп рахмет. Біздің бағдарламамыздың дәстүрі бойынша ақыннан бір шумақ өлең. Мархабат. Ел арна сүйіншілеп елімізге айтып тұр жақсы хабар төрімізде. Жаңғыртып ұлтымыздың жақсылығын жарқыра ай мен күндей көгімізде. Бәрекелді. Тамашаға. Жазарыңыз таусылмасын. Іздеп жүрген жоғыңыз табылып, Арман Бердалин армандаған ертегіде елдің ертеңін бірге көруді жазсын. Әумин, рахмет. Келесі аптада кездескенше аман сау болайық ағайын. Төл өнер көрден түспесін.